асық ойыны ЮНЕСКО-ның мәдени мұра тізіміне енді. Бұл туралы Корей қаласында өткен ЮНЕСКО-ның материалдық емес мәдени мұра жөніндегі үкімет аралық комитетінің отырысында мәлім болды. ЮНЕСКО-ның ресми парақшасында асық Қазақстандағы балалық шақтың ұлттық символы деп жазылған. Бұл ойын мергендікке және төзімділікке баулып, қимыл қозғалысты реттеуге, кеңістікті бағдарлай білуге үйретеді. ЮНЕСКО-ның мәдени мұра тізіміне бұған дейін қазақ күресімен айтыс енген болатын. Елімізде 1993 жылдан бері осы күнге дейін болашақ бағдарламасымен 12 мыңнан астам студент әлемнің ең үздік деген университеттерінде оқып шықты. Ал академиялық ұтқырлық бағдарламасы аясында соңғы 5 жылдың өзінде 6 мыңнан астам студент шетелдік жоғары оқу орындарында тегін білім алды. Еліміздегі университеттерде бүгінде 477 мың студент оқыса, олардың 3-тен 1 бөлігі грантқа ие. Ал 2014 жылдан бері жүзеге асып келе жатқан серпін әлеуметтік жобасының арқасында 15 мың қазақстандық солтүстік өңірлердің колледждері мен университеттерінде білім алуда. Бұл жоба бойынша 3 жыл ішінде 3 мың студент колледж бітіріп шықты. Білім және ғылым министрлігі мен Самұрық Қазына Траст компаниясы бірлесіп, көру қабілеті төмен балаларға арнайы тактильді оқу құралдарын шығарды. Жоба аясында 250 тактильді оқулық дайындалған. Олар Қазақстан бойынша көзі нашар көретін балаларға арналған 29 мамандандырылған мекемелерге таратылмақ. Мамандар тактильді оқулықтар балалардың ұсақ моторикасын дамытып, баланың білім алу үрдісін қызықты етуге ықпал етеді дейді. Бүгінде Қазақстанда көзі нашар көретін немесе зағип 10 мың бала бар. Ал олармен жұмыс істейтін тифлопедагог мамандарды дайындайтын елімізде бір ғана университет бар.